Жаңа жылдан бастап оқушылар жаңа мәзір бойынша тамақтанады. Балалардың тамағы түбегейлі өзгеру мүмкін. Мұны Астана қаласы білім басқармасының басшысы айтты. Соңғы кездері мектеп асханасы мәселесі өзекті болып тұр. Себебі ата-аналар тіпті оқушылардың өздері де жейтін тамақтарына разы емес. Ата-аналар қауымдастығы төрайымының айтуынша, кейбір мектептердің аспаздары тағамды дәмсіз дайындайды. Енді біреулері етті белгіленген мөлшерден аз салады. Енді мұндай олқылықтар болмайды деп сендірді басқарма басшылығы. Алдағы уақытта бүкіл мектеп асханаларына бейне камера орнатылады. Тіпті оны онлайн жүйесіне қосуда жоспарда бар. Сонда кез келген ата-ана баласының не жеп, не қойып жатқанын бақылай алады. Тағы бір жаңалық. Оқушылар тамақ ақысын қолма-қол төлемейді. Төлемді жол жүру картасы арқылы жасайтын болады. Пилоттық жоба 29, 54 және 59-шы мектептерге енгізілген. Жалпы мектептегі асхана мәселесі ай сайынғы тексерістің арқасында оң нәтиже көрсетіп отыр. Біраз мектептерде кемшіліктер кездесті. Мысалға, егерде мысалға былтырғы оқу жылының басында мынандай кемшіліктер, яғни мектептегі бракираждық комиссия дұрыс құрылмаған. Ол бракираждық комиссияда ата-аналардың өкілдері өте аз. Салынған тамақтардың салмағы дұрыс болмай шықты. Яғни ондай жағдайларда мектеп тарапынан жаңағы мердігердің арасындағы қайта есептеу, яғни бюджет бойынша есептерді қайта есептеу жұмыстары жүргізілді.